Нью-Йоркте тікұшақ East River бұғазына құлап, екі адам қаза тапты, тағы бір кісі аман қалған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, апат жексенбі күні жергілікті уақытпен кешкі сағат 7-лерде Манхэттенге жақын жерде болды. Ал алдын ала мәліметке қарағанда, оқыс оқиға кезінде бортта барлығы 6 адам болды. Қазір Лонг-Айленд пен Манхэттен арасында орналасқан Рузвельт аралы маңында сүңгуірлер іздеу-құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр.